Ал биыл Алматыда қаланың бірыңғай деректер базасы жобасы іске қосылады. Мемлекеттік органдар мен коммерциялық ұйымдардың бір-бірімен дерек алмасуына мүмкіндік беретін жүйе туралы қалалық цифрландыру басқармасының деректерді басқару бөлімінің басшысы мәлімді. Ол бірыңғай деректер базасын құру қажеттілігі пандемиядан туындаған айта келе жобаны әзірлеуде Сингапурдың тәжірибесі пайдаланылғанын жеткізді. Айта кетерлігі, отандық деректер базасы Алматы тұрғындары мен бизнестің қажеттіліктеріне негізделе отырып құрылады. Принцип единого хранилища данных. Қазіргі кезде қала бойынша деректер вертикалды ведомстволық қағидат бойынша жиналады. Бұл қала бойынша түрлі деректерді алу, талдау және интеграциялау кезінде қиындықтар қалып келеді. Бұл ретте маңызды қалалық деректердің иелері тек мемлекеттік органдар ғана емес, коммерциялық компаниялар екенін де ескеру қажет. Сондықтан бірыңғай деректер базасын құру туралы шешім қабылданды. Оған Алматы қаласы әкімдігінің барлық басқармаларының, ведомстволық бағынышты және серіктес ұйымдарының деректері жиналуы тиіс. Бүгінгі онлайн брифинг барысында сондай-ақ Шалғайдағы шағын аудандардың тұрғындарын интернетпен қамтамасыз ету мәселесі де сөз етілді. Шеткі аудандарды секундына 96 мегабитке дейін жететін тиянақталған интернетке сымсыз қосу түйткілі қолға алыныпты. Бұл шаруа Қазақтелеком компаниясымен бірлесе жүзеге асты. Программа «Город без окраины» инициирована. Байыл Альмерек, Алғабас, Нұршашқан, Таусамалы шағын аудан тұрғындары өте сапалы интернет желісімен қамтылады. Осылайша қала әкімі ұсынған Алматы шетсіз қала тұжырымдамасына сәйкес бұл бағытта тыңғылықты жұмыстар жасалып жатыр. Біз ауданның шет аумақта не орталықта орналасқанына қарамастан барлық халықтың сервистің қажетті стандартты деңгейімен қамтамасыз етуге тырысып бағамыз. Бұл біздің басты міндет.